нәрестенің өз несібесі бар. Бұл әнші әрі көп балалы ана Динара Сұлтанның басты ұстанымы десек артық айтпаспыз. Желіде жаңа туған сәбиге және баланың санына қарай берілетін мемлекеттік жәрдемақы туралы жазған өнерпаз аналарға арналған жеңілдіктердің әлі де болса аздығын алға тартады. Әнші тіпті 6-шы сәбиін босанғаннан кейін алатын жәрдемақы сомасынан хабардар. Мәселен, бір жолғы төлем 167.013 теңгені құраса, ай сайын Динара мемлекеттен шамамен 63.000 теңге алуы тиіс. Негізінде жеңілдіктер шыны керек аз Қазақстанда көп балалы аналарға. Мен соны негізі сұрағым келеді неге. Енді әрине көмектесіп жатыр, мен онымен мысалы пайдалануға мен өзім ұят көремін, мысалы, өйткені мен Құдайға шүкір ақшасы несі жетіп жатырған жерде тұрып жатырмын ғой, енді жерге шықтым деп те айтуға болады, тұрмысқа. Ал актриса Дарья Александрованың арқа сүйер азаматы жоқ. Қызы Мияның дүниеге келгеніне 2 жылдан асса да, жас ана мемлекеттен жөргек пұлды алмағанына күйінеді. Биылғы айлық есеп бойынша бірінші балаға 100.738 теңгені құрайтын сомма тиесілі еді. Это сейчас у меня есть официальная работа, то есть Қазір менің тұрақты жұмысым бар, ал ол кезде Инстаграмда белсенді бола тұра жөргек пұлды қалай қайдан алатын, ол үшін не істеу керегін білмедім. Ақыр соң ешқандай көмек бір тиын да алмадым. я даже не знала, за что мне будут платить. Шыны керек, жұмыссыз болғандықтан маған не үшін мемлекет жәрдемақы беретінін білмедім. Дегенмен актриса бұл жағдай тек өзіме ғана емес, өзгеге де сабақ болсын дейді. Соңғы кезде блогер ретінде танылып жүрген ол өз парақшасы арқылы болашақ аналарға кеңес береді. Айтуынша, жұмыссыз әйелдердің 70% мемлекеттік жәрдемақыны алу үшін қандай құжат жинау керектігін де білмейді. Амуаждық Анастасия Клещенко болса жәрдемақы туралы енді ғана ойланып жүр. Ажырасып, жалғыз басты ана атанған әнші 2 баланы өсіру оңай емес дейді. Я об этом задумывалась, Бұл жайлы енді ойланып жатырмын, өйткені 2 баланың анасымын, бұған дейін ешқандай жәрдемақы алмадым. 22 жылдан кейін қызды болған Жазира мен Жанболат та мемлекеттік жәрдемақы мөлшерінен хабардар. Сондықтан да жұлдызды отбасы дара қызға берілетін жөргек пұлды алуға кетер емес. Біз ең бастысы, Аллаға шүкір, енді баланың дені сау болып аман-есен өскені ғой. Енді ол үкіметте енді өзгерістер болып жатыр, неше түрлі. Жылда өзгеріп жатыр өзгерістер, заңдар, жәрдемақы беріледі. Ол заң түрде ғой, әрине. Елмен, халықпен бірге. Біз енді жәрдемақы алуымыз керек деп ондай қадамға әлі барған жоқпыз. Барлығы өзінің несібесіне қарай болып жатыр.